Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Шанхай ынтымақтастық ұйымы ең табысты бірлестіктерінің біріне айналды деп бірнеше дерек келтірді. Президент айтқан деректер қаншалықты рас? Бірге зерттейік. Ақшаң болса қалтаңда, қалтаңда да қалтаңда. Құрметті көрермен, тақырыпты бастамас бұрын лайк басып, пікір қалдыр. Бұл әрекет YouTube'тағы басқа да көрермендерге біздің видеоларымызды көруге мүмкіндік береді. Қарапайым халықтың ақшасы қайда кетіп жатқанын ел білсін. 16 қыркүйекте Самарқанд қаласында Шанхай ынтымақтастық ұйымының кеңейтілген отырысында президент Қасым-Жомарт Тоқаев мынандай дерек келтірді. Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің үлесі әлемдік жалпы ішкі өнімнің шамамен 4/1 құрайды, яғни 23 триллион доллардан асады. Президенттің сөзі рас. Халықаралық валюта қорының ақпаратына сай, әлемдегі 2022 жылға жалпы ішкі өнім 103 триллион доллар, ал ұйымға мүше елдердің жалпы ішкі өнімі 25 триллион ақш долларына жеткен. Енді келесі мәлімдемені талдасақ. Шанхай ынтымақтастық ұйымының мемлекеттері әлемдегі ең ірі ауыл шаруашылық өнімдерін өндіруші әрі экспорттаушы елдер. Президенттің сөзі манипуляция. Себебі әлемдегі ең ірі ауыл шаруашылық өнімдерін өндірушілер мен экспорттаушылар қатарында Шанхай ынтымақтастық ұйымына кіретін бірнеше ғана ел бар. Олардың өзі түрлі позицияда орналасқан. Ұйымға мүше барлық ел туралы айту қате. Мысалы, ауыл шаруашылық өнімдерінің негізгі түрлерін экспорттаушы ең ірі 10 ел қатарында түрлі позицияда Қытай 3 тауар, Үндістан мен Ресей 2 тауар, Қазақстан мен Өзбекстан 1 тауар түрі бойынша кезіктіруге болады. Ал әлемдегі дәнді дақылдар мен ет өндіру бойынша алғашқы ондыққа Шанхай ынтымақтастық ұйымына 3 ел ғана бар. Олар Қытай, Үндістан және Ресей. Ақшаң болса қалтаңда, қалтаңда да қалтаңда.